да жаңалықтарың бар. Білесіңдер ме, мен бүгін үй тапсырмасын орындап, қазақ тілі пәнінен 5 деген баға алдым. Ал сендерге үй тапсырмасын берді ме, орындай алмай жатқан досымыз болса, міне үй тапсырмасы бағдарламасы басталды. Мұғалім де көмекке келіп отыр. Сәлем балалар, қалдарың қалай? Үй тапсырмасын уақытлы орындап жүрміз бе? Егер қиындық болып жатса, Жұлдыз екеуміз көмек көрсетуге дайынбыз. Сондықтан уақытты көп созбай бізге хабарласыңдар. Ал біздің байланыс номеріміз 95-55-77, 95-55-49. Достар, сендер байқадыңдар ма? Бізге жаңадан телефон номері қосылды. Енді сендер осы екі номерге хабарласа аласыңдар. Ал Астана қаласының коды 71-72. Қоңырауларыңды күтеміз. Солай ғой, мұғалім? Дәл солай, балалар. Тағы бір рет телефон номерін қайталап өтейін. 95-55-77, 95-55-49. Я, Жұлдыз, бүгін сондай-ақ бір жаңа тақырып өтеміз. Бүгінгі тақырыбымыз санның үлесі және үлес бойынша санды табу деген тақырыпты балаларға түсіндіретін болам. Әсіресе 2-3 сыныптың оқушылары мұқият тыңдап алыңыздар. Я, достар, теледидар алдына жақсылап жайғасыңдар және қолдарыңа қағаз қаламдарыңды алыңдар. О, міне бізге бір досымыз хабарласқан екен. Қоңырауын қабылдайық. Оған қандай көмек керек екен? Сәлем, кеш жарық досым, қалайсың? Есімің кім? Сәлем. Бізде байланыста кім бар? Мен атым Аян. Аян. Жақсы, Аян. Сұрағыңды оқи ғой. Нешінші сыныпта оқисың? 4-ші. 4-ші сыныпта, маша. Қандай пәннен көмек керек? Қазақ тілі. Қазақ тілі. Жақсы айта ғой. Төмендегі сөздердің ішінен ілгерінді, кейінді, тоғыспалық баптап. Ілгерінді, кейінді, тоғыспалық баптап. Онда мен сөздерді тақтаға шығып жазайын, е? Аян, сөздерді айтсаң болады? Көз қарас. Көз қарас, тамаша. Оқи беріңіз. Жұмысшы. Қалай? Жұмысшы. Жұмысшы. Ие. Сенгім келеді. Қалай? Сенгім келеді. Сенгім келеді. Келесі. Жан қожа. Қалай? Жан қожа. Жан қожа. Жан қожа. Тамаша, ары қарай. Жаршы. Қалай? Жаршы. Жаршы, е? Жаршы? Дос жан. Дос жан. Арша. Арша, е? Арша. Арша. Ашса. Ашса, есікті ашса деген деген деген, аха. Болды. Е, мен қазір Аянға көмектесіп көрейін. Ашса, е, мені жерде. Аян, мұқият қараймыз. Бізде буын үндестігі және дыбыс үндестігі деген бар, е? Бұл жерде буын үндестігі. Яғни, бір-бірмен, буындар бір-бірмен үндесіп тұр. Яғни, қос қарас деген сөзді алатын болсақ, біз айтқан кезде көз ғарас деп айтамыз, ал жазған кезде көз қарас деп жазамыз. Яғни, көз ғарас дегенде мұна жерде қы, ғы боп естіліп тұр. Яғни, бұл кейінді ұқпал деп жат. Айтыламыз, е, кейінді ұқпал. Ал, аха, кейін. Мұна жерге қысқа тұрза қойын, е, ұқпал. Әрі қарай, жұмысшы дегенде, енді мұқият Аян тыңдаймыз. Жұмысшы дегенде біз жұмысшы деп айтпаймыз, жұмысшы деп айтамыз. Жұмысшы дегенде бұл жері түбірі жұмыс, яғни жұмысшы дегенде сы шыға өзгеріп айтамыз. Жұмысшы деп айтамыз, яғни бұл ілгерінді ақпал болады екен. Әрі қарай, сенгім келеді, сенгім келеді, түбір яғни сену, сен. Бірақ біз айтқан кезде сен демейміз, сенгім келеді деп айтамыз. Яғни ұңға өзгеріп тұрады, е? Бұл жерде де бұл үлгерінді ұқпалға жатады екен. Әрі қарай кеттік.
Жан Кожа, бұл кісінің аты. Біз Жан Кожа, Жан Кожа дегенмен Жан Кожа деп айтамыз. Яғни бұл жерде де ын дыбысы болып айтылады. Яғни бұл да үлгерінді ықпал. Әрі қарай біз айтайық жаршы. Біз жаршы. Яғни бұл жерде тоғыз балық бұл, жаршы. Досжан, бұл жерде де кісінің аты. Досжан. Бірақ біз Досжан деп айтамыз. Көбінесе Досжан деп айтамыз. Сондықтан бұл жерде С, Ш дыбысына өзгеріп кеттір. Яғни бұл үлгерінді ықпалға жатады екен. Үлгерінді ықпал. Келесі. Ашса. Есікті ашса дейді. Түбірінде бұл жерде аш, ашса. Яғни С, Шға өзгеріп кеттір. Яғни ашша. Ашша деп айтамыз. Бұл кейінгі ықпал. Кейінгі ықпал. Аян, түсінікті ме? Рахмет. Жақсы, сау бола ғой. Аян, сен жаттығуды жазып алды деген ойдамыз. Енді бізде тағы да хабарлас, енді күн тақырыбына көшейік. Жақсы, балалар. Бүгінгі тақырыбымыз үлес және үлес бойынша санды табу болатын. Жалпы, балалар, үлес дегеніміз бұл бір заттың немесе тененің жаңағы тең бөліктерінің әрқайсына үлес деп атаймыз. Мысалы, балалар, мұқият, назар саламыз мына суретке. Мен жұлдызға мынадай тортты ұсынғым келіп тұр. Мынаны біз балалар торт деп алайық, иә? Яғни біздің өзіміздің күнделікті жеп отырған тортымыз. Бұны біз теңдей төрт бөлікке бөлеміз. Төрт бөлікке бөлгеннен кейін бұның бір бөлігін біз жұлдызға берген болайық. Яғни біз жаңағы тортты төртке бөлеміз, яғни төрттен бір бөлігін жұлдыз алды. Төрттен бір бөлігі деп атаймыз. Ал мына жердегі тортқа қарайтын болсақ, бұл жерде тортты теңдей 8 бөлікке бөлдік. 8 бөліктің бір бөлігін жұлдызға бердік. Яғни бұл 8-ден бір бөлігі болады екен, балалар. Мұқият назар саламыз. Тағы да тақтаға түсіндіріп өтейін осыны. Мұқият тақтаға қараймыз, балалар. Барлықтарын жазып алыңдар. Мен де жазып отырмын. Балалар, мұқият қараймыз. Бұл жерде жаңа біз айтқан міне тортымыз, осыны біз қазір 4 теңдей 4 бөлікке бөлеміз. Яғни біз үлесін табамыз. Яғни осының бір бөлігін қазір біз жұлдызға берген болсақ, яғни бұл 4-тен бір бөлігі, санның 4-тен бір бөлігі. Яғни бөлімі астына жазылады да, алымы үстіне жазылады 4-тен бір бөлігі. Немесе осын теңдей 8 бөлікке бөлетін болса, онда бұл жаңағы санның 8-ден бір бөлігі болады екен. 8-ден бір бөлігі. Балалар түсінікті ме? Достар, барлықтарыңа түсінікті болды деген ойдамын. Ал дәл қазір бізге хабарласқан досымыз бар екен. Тақырыпты қоңыраудан кейін жалғастырайық. Сәлем. Сәлем, атсың ба, балалар? Есімің кім? Менің атым Ғалым. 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 Жасың нешеде? Жасым 8-де. Я, қандай тапсырма берді? Қазақ тілден. Қазақ тілден. Тамаша. Айта ғой. Сирек сөзі аңның атын тап сұрақтарға жауап бер. Қалай? Ғалым, қайтадан сұрағыңды оқи ғой. Түсініксіз болып қалды бізге. Сүректегі аңның атын... Жүйрік сөзі, иә? Жүйрік сөзі. Ал? Қайтадан оқи ғой, ғалым, сұрағыңды. Сүреттегі аңның атын тап... А, сүреттегі аңның аты, иә? Ғалым, енді айта ғойш бізге, қандай сүрет көріп тұрсың? Серік сұқты жауабында. Не? Бұл қандай тіршілік етеді деген сұраққа жауап... Сүретте керіктің сүреті тұр, солай ма? Керіктің сүреті тұр. Енді бізге не сұрап тұр? Оның пішіні неге ұқсайды дейді? Оның пішіні неге ұқсайды, е? Ал енді ойланып көрекші, керік деген бізде орысшасы, яғни жираф. Жираф бізде неге ұқсайды? Керік бізде неге ұқсайды, жұлдыз? Қане ойланып көрекші, біз балақайға көмектесіп көрек. Бізде құрылышылар қазір қандай техниканы құралын қолданады. Өзің айтып көрші, қане қалым, құрылысқа қандай техниканы қолданамыз? Ауыр заттарды жоғары қабатқа көтеру үшін бізде... Жарай. Кран, әрине біздің керігіміз кранға ұқсайды екен. Жауабы түсінікті ме? Жарай. Тапсырмаларың осыған ұқсас болса, дәл осылай жасаласың. Түсінікті ме? Жақсы, сау болаға. Бізге тағы да хабарлас.
мұғалімені тақырыпты ары қарай жалғастырайық. Ары қарай жалғастырайық, бізге тағы да тақтаның көмегі қажет болатын сияқты, олай болса барлығымыз тағы қараймыз. Жаңа балалар, достар, мұқият қараңыздар, бізде жаңа тортты айтқан болатынбыз. Енді мен таспа бауды айтайын. Біздің лентамыз деп алайық мынаны. Біз лентаны әр түрлі тақырыпқа қолданамыз, иә? Бұл жерде біз бұның ұзындығы бізде болсын, 15 метрге тең болсын, иә, балалар? Осыны теңдей үш бөлікке бөлеміз. Үш бөлікке. Енді бір бөлігі неше метрге тең болады? Яғни 15-ті біз үшке бөлген кезде? 5 болады. Иә, 5 болады. Яғни үштен бір бөлігі болады бізде? 5 метр болады екен. 5 метр. Яғни үштен бір бөлігі таспаның 5 метрге тең. Яғни балалар, мұқият қараймыз, таспаны 15 метр таспаны үшке бөлген кезде үштен бір бөлігі 5 метрге тең болады екен. Түсінікті ме, балалар? Бізге әрі қарай тағы да түсіндіріп өтетін болсам, балалар, бізге тағы да мынандай есеп берілсін. Мәселен, анасы деген, анасы бір күнде 49 литр сүт сауған болсын. Сүт 49 литр болсын. Енді осының 7-ден 1 бөлігін пісірген болсын. 7-ден 1 бөлігі пісірілді, я, пісірілді. Пісірілді. Мұғалім, енді бізге қалған сүтті табайық, Жұлдыз. Қалған сүтті табамыз. Ол үшін не істейміз деп ойлайсың, Жұлдыз? Қане ойланып көрейік. 49-дан 7-ні бөлеміз. Бөлеміз. 49-ды 7-ге бөлеміз. Бізде болады 7. Енді бұны мен біз әлі қалған бөлігін тапқан жоқ, біз бұл тек қана біздің пісірілген сүтіміздің саны. Олай болса, біз 49-дан пісірілген сүттің санын азайтамыз, болады бізде 42. Яғни 49-дың 7-ден 1 бөлігі 7. 7 литрді пісірді, және 42 литр сүт қалды. Балалар түсінікті ме? Барлықтарын жазып алыңдар. Мына жерде жауабы жаза кетейін. Жаңа телефон номерін естеріңе сала кетейін. 95-55-49. Осы номерге де хабарлассаңдар болады. Ал дәл қазір бізге хабарласқан досымыз бар екен. Қоңырауын қабылдайық, оған қандай көмек керек екен. Өзінен сұрап көрейікші. Я, кеш жарық. Көрпеті көлге жұмсалды. Бізге бірінші есіміңді айтып өтсең. Я, есімің кім? Алло. Аха, сәлематсыз ма, айта ғой, атыңды айта ғой. Жандос. Жандос. Нешінші сыныпта оқисың? Төртінші сыныпта. Төртінші сыныпта, тамаша, айта ғой сұрағыңды. Я, бізге қандай сұрақпен хабарласып тұрсың? Сұрағыңды оқи ғой, Жандос. Бұйыл бір тонна күзем. Бір тонна күзен, иә. Оның 5-тен 1 бөлігі текемет басуға. Иә. Ал 225 килограммы көрпе тігуге жұмсалды. Көрпе тігуге жұмсалды, жақсы. Қанша жүн қалды? Жүн қанша қалды, тамаша. Олай болса, балалар, мұқият қараймыз. Жандостың сұрағы бізде шешіп көрейік. Бүгінгі тақырыпқа келетін сияқты, иә? Бізде барлығы 1 тонна күзен. Күзен бізде 1 тонна. 1 тоннада 1000 килограмм бар екен. 1 тонна. Иә, 1000 килограмм. 1 тоннадан 1000 килограммға айналдырып алдық, иә? Енді бізде 5-тен 1 бөлігі текеметке кетті. Текемет. Қалған бөлігіне көрпеше жасады, солай қой? 225 килограммы көрпеге кетті. Көрпеге кетті, тамаша. Енді бізге қалған бөлігін табамыз. Қалды 40 килограмм. Шешуіні қараймыз. Енді бізде, Жандос, 1000 килограммның 5-тен 1 бөлігін табамыз. 1000-ді біз қазір 5-ке бөлеміз. 5-ке бөлеміз. Болады бізде 200. Бұл бізде 200 килограмм, бұл текеметтің саны. Жандос, мұқият қараймыз. 200 килограмм бұл текеметтің саны. Енді осы текеметтің санына біз көрпешенің санын қосамыз. Болады бізде 445. Ой, 425. 425-ке. Енді 425. Енді біз 1000-нан 425-ті азайтамыз.
болады 575 килограмм. 570. Сонда бізде, жандос қараймыз, бізде текеметтің санына. Текеметке 200 килограмм кетті, көрпешеге 225, барлығы бізде 1000 килограмм болған. Енді жауабы бізде 575 килограмм қалды. Килограмм жүн қалды. Иә. Міне, есептің жауабы осылай шығады. Мұқият жазып ала ғой. Жандос, тақтадағы есебіңді жазып ал. Мұғалім, біз енді тақырыпқа көшейік. Тақырыпқа көшейік, тамаша. Балалар, бізде мұқият қараңыздаш, мен жұлдызға бірнеше шоколад дайындап алып келдім. Яғни бұл жерде көрінбейтін болса, мен қазір тақтаға тағы да көрсетем. Бұл жерде жұлдызға 6, бір шоколадты 6 теңдей бөлікке бөлдім. 6 бөліктің бір бөлігін жұлдызға бердім. Сонда бізде жұлдыз қалай болады? Санымыз 6-дан 1 бөлігі. Шоколадтың 6-дан 1 бөлігі бұл жұлдызға берілді. Ал мына жерде де қарап отырсақ, бұл жерде 8. 8-ге бөлдік. Яғни бір шоколадтың 8-ден 1 бөлігін жұлдыз алды. Тамаша, балалар, олай болса түсінікті болатын болса, мен қазір кересеп шығарып көрсетейін. Мұқият тақтаға қараймыз. Осыған байланысты кересеп шығарайық. Балалар, бізде жәшікте дейді. Жәшікте. Жәшікте 5-ден 1 бөлігі. 5-ден 1 бөлігі 5 килограммға тең алма бар дейді. Алма бар дейді. Енді бізде жәшікте қанша килограмм алма бар екенін табуымыз керек. Олай болатын болса, біз бұл жерде 5-ті істейміз, керісінше 5-ке көбейтеміз. Яғни 25 килограмм. Яғни 25 килограммның 5-тен 1 бөлігі 5 килограмм алмаға тең. Кері есеп осылай болады, балалар. Достар, барлықтарың жазып алыңдар. Жаңа тақырыпты осылай түсініп аласыңдар. Ал дәл қазір бізге хабарласқан досымыз бар екен. Қоңырауын қабылдайық. Я, сәлем, кеш жарық досым. Қалайсың? Алло. Я, бізге хабарласқан кім екен? Есімін кім? Саламатсыздар ма? Саламатсыз ма? Я. Менің атым Есен. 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 Ал нешінші сыныпта оқисың? Төртінші. Төртінші сынып, тамаша. Қандай есеп берді? Немесе жаттығу? Алло. Я, айта бер, тыңдап тұрмыз. Марат. Я. Әкесінен 25 теңге, анасынан 25 теңге алды. Анасынан қанша теңге алды? 25. 25. Әкесінен? 25. 25 теңге алды, аха. Ол 45 теңгесіне дәптер мен қаламсап алды. Иә. Дәптер мен қаламсапқа кетті 45 теңгесі, жақсы. Және де ол қалған 3 теңгесін Ержанға берді. Ержанға 3 теңгесін берді, иә? Қарызға берді, иә. Қарызға берді. Енді қалды неше теңге? Солай ғой? 2 теңге қалды. Жауабын біліп отыр екенбіз ғой. Есен, бір жауабын біліп отырған сияқылдымыз. Тақтаға жазайын ба? Олай болса, мен мұқият қарай ғой. Ал ол қалған 1 теңгесін анасына, 1 теңгесін әкесіне қайтарып берді. Аха. Мен қазір мен тақтаға жазып көрейін. Барлығын қосқанда қанша тиын болды? Барлығы қанша тиын болды, е? Барлығы бізде 50 теңге. Бұл жерде Есен барлығы 50 теңге. 25 теңге анасынан алды, 25 теңге әкесінен алды. Соны қоса салуға болады екен. Есептің жауабы 50 теңге барлығы. Я, басқа қандай сұрағың бар? Болды, рахмет. Жақсы, сау бол. Жақсы, тағы да хабарласып тұр. Сау бол. Достар, арнамызға енді ғана қосылған болсаңдар, онда мен естеріңе сала кетейін. Бүгінгі үй тапсырмасы бағдарламасында Айда мұғалім математика пәнінен жаңа тақырып түсіндіруде. Және біз әдеттегідей достарым, бірнеше достарымызға көмектесіп отырмыз. Мен жаңа тақырыпты тағы да түсіндірейін, балалар. Тақтаға мұқият қараймыз. Балалар, енді біз санның үлесін табайық. Енді ауызша 25-тің жаңағы 5-тен 1 бөлігін табатын болсақ, онда бұл 25-ті 5-ке бөлеміз. Болады бізге 5. 20-ны 4-тен 1 бөлігі, ол да болады бізде 5. Немесе 49-дың 7-ден 1 бөлігі, ол бізде болады 7.
63-тің 9-дан 1 бөлігі болады бізде 7. Достар, мұғалым жазған мысалды барлықтарын жазып алыңдар. Ал бізде уақыт аяқталды. Хабарласып үлгермеді. Қалған достарымыз болса, ертеңгі бағдарламада күтеміз. Келесі кездескенше, сау болыңдар! Сау болыңдар, балалар!